Жетісу облысында қант қызылшасының 80% жиналды. Бүгінде кей шаруашылықтардың өнім шығымдылығы орташа есеппен 409 центнерден айналды. Шаруалар мемлекеттік бағдарлама аясында техникаларында жаңартқан. Жетісу облысында 18157 қожалық ауыл шаруашылықпен айналысады. Оның 168-сі қант қызылшасын егеді. Олар 1,5 гектардан 64,000 тонна қызылша алыпты. Қант қызылшасын Көксу қант зауытына тапсырып жатыр. Басты мақсат – күн суытпай егінді ысырапсыз жинап алу. Биыл Көксу қантқа 200 мың тоннаға дейін өнімді өткізу жоспарлап отырмыз. Жалпы зауыт қант қызылшасын өндеуді 11 қазаннан бастап, күніне шамамен 500 тоннадан астам өндейді. Вегетациялық кезінде биыл қуаншылық болды ма, болған жоқ па? Өткен жылға қарағанда биыл 1,3 миллион куб су берілді вегетация кезінде. Жалпы су тапшылығы байқалған жоқ. Бүгінде қант қызылшасын өсіру үшін барлық мүмкіндіктер қарастырылған. Мәселен, шаруаларға арналған жеңілдетілген несие беріледі. Сол арқылы қожалық иелері қажетті керек жарағын түгендей алады. Жыл басынан бері 5000-ға жуық адам субсидия алыпты. Бұл жұмыстарға 15 миллиардқа жуық қаржы бөлінді. Одан бөлек заманауи техникалар жаңғыртылып жатыр. Алдағы уақытта оның санын арттыру жоспарда, дейді мамандар. Техникаға келетін болсақ, биыл жалпы 400 техникаға жоқ сатып алынды крестьяндармен лизингқа. Сонымен қатар Қазагро қаржы институты салдарынан биыл бір жаңа бағдарлама қосылған болатын. Бізде де облыста 50 шақты шаруа қожық сол бағдарлама қатысқан. Жалпы облыста ауыл шаруашылық саласында өнімді жинау жұмыстары қарқынды. Мамандар ақпарынша, 2026 жылға дейін қант қызылшасының алқабын 15 мың гектарға дейін арттыру жоспарланып отыр. Камила Тынштай, Қайрат Қасырғанов, Жетісу арнасы, Талдықорған.